Оливье, мэнта, балық, тағы не бар? Дәл қазір жаңа жылдық дастарханнан қалған салаттар мен тағамдардың бәрінен арылыңыз. Неге дейсіз бе? Құрамы бұзылған астың дәмі білінбегенмен денсаулыққа төндірер қауіпі жоғары. Екі күннен артық ешқандай тамақты сақтауға болмайды. Көп жағдайдан кішкентай баладан бастап, бір жастан баладан үлкенге дейін байқалып жатыр. Қазіргі уақытта 20-30 бала, кішкентай балашаға жаңағы немен улану, тамақтан улану әсерлерімен. Тек қана біздің мекеме сонша адам болса, ол қаланың ішінде ол көлем одан жоғары цифрлар көрсетіп жатқаны белгілі. Иә, дүкендегі тағамның қандай температурада сақталып тұрғанын, асауқаттың дүкенге дейін қанша жол жүріп келгенін есепке алмаймыз да, жаңа жыл мерекесінен 3-4 күн бұрын сатып алып, 1-2 күн бұрын тағамдарды әзірлеп қоятынымыз тағы бар. Содан соң 5-6 сағат бойы жайып қойған мол дастарханымыз жиылмайды. Әсіресе балық, баялды, саңырауқұлақ және майонез қосылған салаттар мен тағамдар тез бұзылады. Сондай-ақ піскен азық пен шикі ингредиентті қоса әзірлеген салаттардың денсаулыққа пайдасы шамалы. Негізі балық 40 минутта өнделген, буда піскен, қайнатылу керек. Ал ет тамақтары кем дегенде 1,5 сағатта өнделу керек. Балықтан көбінесе жаңа айтқан ботулизм деген. Оның әсері ол жаңағы біріншіден нерв жүйелерін, жүйесін зақымдауының әсерінен біз айтамыз паралич кейін алып келуі мүмкін, жаңағы тыныс жетіспеушіліктен алып келуі мүмкін, аллергическая реакция дейміз тамақтардың, шоковый состояние, оның бәрі өте ауыр. Дұрыс өнделмеген тамақтар, ол вирустың ішінен гепатит деген ауру бар, гепатит А деген, ол сары ауру дейміз. Тамақтан уланудың алғашқы белгілері 3-4 сағатта байқалады. Бас ауырып, жүрек айныса, әлсіздік сезіліп, іш өтсе, бірден жедел жәрдем шақыру керек. Өз бетіңізше емдеуге немесе емделуге тырыспаңыз. Себебі кез келген тәуекел жағдайды ушықтыра түсуі мүмкін. Ал кішкентай бүлдіршінге қайнатылған көкөністер мен ет өнімдерін берген жөн. Мәселен, ересектердің бойына жеңіл сіңетін салаттар мен тағамдарды бала ағзасы ұзақ қорытады. Демек, асқазаны қорытқанша тағамның құрамы бұзылады. Түрлі вирустық аурулармен күресу де балаға оңайға соқпайды. Иә, біраз талқылап алдық осы бейнематериал кезінде көріп отырып. Шын мәнінде енді қазір жаңа жыл түні бар, жаңа жыл түннен кейін қайта-қайта келіп жатқан қонақтар бар. Оларға молынан дайындап қойып желінбей қалған тағамдар бар, бәрі сақталып қалады, ертеңіне жеп жатады деген сияқты. Енді ол көрініс көптің үйінде қайталанып та жатқан барлығымыз мойындауымыз керек. Сондықтан қайсысы дұрыс, қайсысы бұрыс, ауырып қалмаудың алдын алудың тәсілдерін, инфекциялық дерттерге шалдықпаудың тәсілдерін білу үшін біз инфекционист дәрігер Ақбота Мәжитті студиямызға шақырып отырмыз. Қайырлы таң, қош келдіңіз, рахмет келгеніңізге. Айтыңызшы, енді ең көп дайындалатын тағам оливье салаты. Иә, оливье, сосын жағы тон деген селедка дейді ма? Селт балығы. Осы екеуінде де майонез бар, екеуінде кәдімгі өте калориясы мықты ингредиенттерді араластырып нығыздап қойған салаттар ғой. Соларды екінші күнге сақтауға бола ма, болмай ма? Егер жаңадан дайындалған оливье салаты, мейрамдарда дайындалатын салаттардың көбінесі негізі бір тәуліктен артық сақтауға болмайды. Себебі ода қосылған майонез, жұмыртқа, асқазанға түскеннен кейін егер шұжық, яғни көп жиі кездесетін асқазанға түскеннен кейін жарты сағаттан кейін тағамдық улану белгілері болады. Яғни қайта сақталғанын жесе, ұзақ сақталғанын жесе, яғни алғашқы белгілер пайда болады. Яғни асқазан тұсының ауырсынуы, ішінің өтуі, жиі қысу белгілері пайда болады. Кейін температураның көтерілуі болады. Бұл белгілер яғни салмонеллез, дизентерия ауруларында кездеседі. Енді біздің қонаққа барып жүрсіз, қонақ шақырып жүрсіз, біздің қазақтың ең танымал мәзін білесіз, иә? Манты асылған ет, осындай майонез қосылған салаттар, кока-кола дейді, газдалған сусындар дейді. Жарнама үшін кешірім сұраймын белгілі брендті, анти-жарнама үшін. Осылардың барлығын араластыруға бола ма? Инфекционист дәрігерлер мысалы, енді бір рет дертке шалдығып, емделіп шығып бір жатқан науқастарға ескертпе жасайды. Енді осылай жеме, мынаны мынанмен араластырма деп. Сонда ескертпені әлі де демалатын, әлі де қонақ күтетін көрімендерге айтайықшы.
Яғни, ең бірінші диета дейді ғой. Диета сақтаймыз. Бірінші, төртінші стол. Яғни, суға піскен, буға піскен тағамдар жейміз. Майлы тағамдар көп жеуге болмайды. Тұзды тағамдар, ащы тағамдар, жаңа салаттарға қосылатын. Осы тағамдар көп жемейміз. Сосын, көбінесе уланған кезде суды көп ішеміз. Өйткені, тұз су алмасу процесі бұзылады асқазанда. Сол үшін, суды көп ішу керек. Газировный тағам, сусындар ішуге болмайды. Егер жиі қолданатын болсақ, майлы тағамда, яғни көбінесе біз қазақпыз ғой, жаңа етті, майлы, шұжық жейміз. Ол кезде жаңа көбінесе қосымша жаңа аурулары бар, үлкен кісілер холецистит, панкреатит аурулары қоздыруы мүмкін. Қант деңгейі көтеріп кетеді. Айтыңызшы, осы майлы тағамдар, әсіресе қазыдағы, жаңа шұжықтағы майлардан тезірек қорытылуы үшін газдалған сусынды ішеді. Арнайы. Осы дұрыс па? Негізі сирек қолданған дұрыс, негізі жаңа газированный сарағаш, бар жомы суларды ішеміз, тұзды сулар ғой, өйткені ода. И және егер сіз көп жаңа қонақта болсаңыздар, жиі жаңағыдай тамақтар қолданған кезде жаңа фертал, ферменттер қолдануға болады. Мезим, крион таблеткелерін ас қорытуды күшейтетін таблеткелер ішуге болады. Сондай ауыр тағамдарды тұтынғаннан кейін мүмкіндігінше осы таблеткелерді қалтаға салып жүруге болады, яғни. Жағымсыз дәріге жағымсыз әсері жоқ болды таблеткелер. Осында енді ауыр ас мәзірлерінен кейін ашығу немесе арнайы диета дұрыс па, қажет пе ағзаға? Көп деңгейде ашығу керегі жоқ, себебі әлсізденіп кетеді ғой. Көбінесе жаңа жиі правильный дұрыс тамақтаған кезде көп ашығуға болмайды негізі. Бәрі қалыпты болу керек, айтыңызшы, мысалы енді жалпы көп байқап жүрген дүниелерден кейін сұраймыз сізден осылай. Мысалы қыздар әсіресе енді сұлу болмысын, сымбатын сақтап қалу үшін мерекелік демалыстарда аузын тыймай тамақтанады, сосын жұмыс басталғаннан кейін қайтадан қалыпқа келу үшін разгрузка деп жатамыз, тамақтанбай қояды. Сол кездегі мәзір қандай болу керек? Мәзір, яғни бүлдем тамақтанбай қалмауға болмайды, өйткені организмге жаңа керекті дәрумендер керек қой. Сол үшін аз мөлшерде тамақ жеу керек. Яғни фрукты жеуге болады, су көп ішуге болады. Және бір сұрақ, енді тамақтан уланып қалған білсек адамның жаңа сіз айтқан симптомдарына қарап, алғашқы көмекті қалай көрсете аламыз? Алғашқы көмекті бір үй жағдайында да көмекті қолдануға болады, жедел жеткенше. Яғни бірінші жаңа құсып атқан кезде, жиі-жиі құсып атқан кезде асқазанды өзіміз шаюға болады. Яғни 2-3 литр жылы суды өзіміз ішсек, заставить етіп, таза су шыққанша құсып, соны 3 литр суды ішсек болады. Яғни асқазанды жуу болады. Екінші жаңағы сорбенттер, яғни угл ішуге болады үйде. Қара углды салмағына байланысты, активтендірген углды салмағына байланысты таблетка угл ішуге болады. Егер науқастың салмағы 70 килограмм болса, 7 таблетка ішуге болады. Және смекта порошогын ішуге болады. Көбінесе адамдар қателесіп жатады, бірденен үйде жауап, антибиотиктер бірденен қолданады. Фуразолидон, үйде не болсын, либо метистин, либо таблеткін іше береді. Оны ішуге болмайды, антибиотиктер. Марганцовка ішеді. Осы дұрыс па? Бұрынғы кезде марганцовка қолданған. Мен қазір білем сондай ішетін адамдарды. Марганцовкін болғанда әлсіз раствор жасап ішуге болады. Көбінесе жаңа қою қып қатты шығарса, өйткені асқазанды күйдіреді. Түсінікті. Түсінікті, енді негізгі алғашқы қадамдар, негізгі қателіктер туралы ақпаратты алдық. Көбінесе сосын жиі кездесетін, мына бізге келер кезде науқастар лапирамид деген дәрілер көп ішеді, яғни антидиареиный таблетка. Ол кишечный асқазан ішектерді перистальтикасын, қозғалысын тоқтатады да үлкен дәрі жүрмей қалады. Сондай жиі сол таблеткелерден аулақ болу керек. Сіздің енді шыны керек қарапайым медициналық білімі жоқ, менің өзім сіз айтқан дәрілерді жаттап алған жоқпын. Бірақ енді ешкім ешқандай дерттен сақтандырылмаған. Мысалы, құдай сақтасын, мен уланып қалсам, сіз айтқан дәрілер паникалық жағдайда менің есіме түспейді. Бұндай ақпараттар жазылған сайт немесе бір ақпарат көзі бар ма? Қазір. Немесе ыстық клиния, колл-центр хабарласып білетін, жедел жәрдем жеткенше не істеуге болатын, сұрайтын жер? Жедел жәрдем болады, колл-центр болады бізде. Звандап осындай жаңа не істесем болады. Или интернетке қазір көп қой, қазір интернет ашық. Қай сайт?
егер тағамнан улану десеңіз, үлкен кісілердің, профессорлардың статистикалары көп болады. Мақалалар. Ғаламтал мақалалар. Жақсы, Ақбота, түсінікті. Көп рахмет сізге. Таңмен таласа, біз тікелей эфирдеміз. Сөзімен, осымен өзіңізбен сұхбатты қорытындылауға мәжбүрміз. Айтсақ, танымда ақпарат көп сияқты. Құрметті көрермен, айып қылмаңыздар, осы жерден сұхбатты үзуге мәжбүрміз. Біздің эфирде ары қарай жарнама. Содан кейін студияда танымда ақпараттармен қайта қауышамыз.